Приз дайындап қойсын, әкеп қойсын. Бір керемет бір приз. Жаңа әпке бар екен. Әпке! Сізге приз бар. Қазір өзім апарып беремін, отыра беріңіз. Ал, құрметті аға, мынау негізінен мафия басыңызда кигізгеніміз болар тақия демекші, мынау басыңызға кішкене ғана бір тақия кигізгелі отырмыз. Мынау осыны әрдайым өйстіп билей беріңіз, гүлей беріңіз, әйтеуір біздің бүгінгі осындай тойымызда әрдайым осындай көңілді көтеріңкі күйде жүре беріңіз демекпіз. Орныңызға жайғаса беріңіз, көптен көп рахмет. Той бәрекелді. Ал құрметті қонақтар, мынау алдарыңызда келіп жатқан ыстық-ыстық дәмнен ала түсіңіздер. Мынау осында отырған барлықтарыңызда өздеріңізді келесі аптаға не күтіп тұрғандығын білгілеріңіз келетін болады. Сондықтан да сіздерге осынау сәтте келесі аптаның жұлдызнамалық жоруын ұсынып отырмыз. Араларыңызда тоқты белгісінде туылғандар бар ма? Тоқты. Авен былайынша айтқанда. Қайсысы қолын көтерсе жетіп жатыр әйтеуір. Тоқты белгісінде туылғандар бар ма? Қайсысы қайсысы? Рахмет. Ойпырмай, жұрттың бәрі камераға түсемін деп қолын көтеріп жатыр ма? Не отыр өзі? Қайсысы жа бір әпкем қол көтерген еді? Қолдарын көтеруге қорқады. Бармаса қайсысы? Ол қол бар екен ғой, бірақ айтпайсыздар ма? Бірақ айтпайсыздар ма деп қаяқтан білемін. Тоқты дейді, келесі аптағы жұлдызнамалық жоруыңыз. Сіз сөз жоқ таңертең тұрасыз, түнде ұйықтайсыз дейді. Табаныңыз пісиді, қолтығыңыз ысиды. Қиын күндеріңіз жоқ. Мінекей осындай ары қарай кеттік. Торпақ белгісінде туылғандар бар ма? Торпақтар. Келеді. Жаңа ғана қол көтердіңіз ғой? Қайта-қайта туыла береді. Мына ар жағыңыз, ар жағында бір әпкем қол көтерді. Әпке, келесі аптада кірпігіңіздің түбі қақсайды. Кіндігіңіз сәл жоғары жылжиды. Сәрсенбіде түшкіресіз, немесе түшкірмейсіз. Егіздер бар ма, егіздер? Қайсысы? Ой, бәрі осы жақтан шыға береді. Қайсысы? Бір бой жеткендердің арасынан бар ма егіздер? Қайда, қайда, қайда? Қайсысы? Ойпырмай, мына жақта бар ма? Мынау 22 май мен 21 июнь аралығы, дұрыс па? Дұрыс, дұрыс. Сіз бой жеткен дейді, мадам, бикеш қарындас кім болсаңыз да дейді, келесі аптада миллионерге тұрмысқа шығасыз. 18 балаңыз болады. Күйеуіңіз банкротқа ұшыраған күн қашып кетесіз. Шаяндар бар ма? Шаяндар. Шаяндар. Шаян деген 22 июнь мен 22 июль аралығында туылғандар. 22 июнь, 22 июль. Қайда? Ой жақтан қол көтеру керек еді ғой, біреулер бар еді, мен шаянмын, мен қоямын деп біреу отырады ғой. Шаяндар бар ма? Қайсысы? Айшын қолын көтеріп қойса жетіп жатыр. Қолын көтеруге қорқып қалды ғой жұрттың бәрі. Ойпырмай, мына әпкем тұрып алып бүйтіп отыр ғой әйтеуір. Шаяндар бар ма? 22 июнь мен 22 июль аралығында туылғандар. Жоқ ау деймін. Ары қарай кеттік онда. Арыстан. Арыстандар бар ма? 23 июль мен 23 август аралығы. Қайсысы? Опырмой. Шарамыга, бомж, қайыршылардан достарыңыз болмайды. Ой, Құдайға шүкір. Жексенбі күні сақтаныңыз, әйтпесе кіндігіңіз кеңейіп кетеді. Бикештер бар ма, бикештер? Бикеш белгісінде туылғандар. 24 август пен 23 сентябрь аралығында туылғандар. Бар ма сондайлар? Бикеш белгісінде туылғандар. Орысша айтқанда дева. Аты да жаман екен өзі. 24 август пен 23 сентябрь аралығында туылғандар. Қайда? Мына жақтан бар ма жоқ па өзі? Ешқайсысы жоқ ау деймін шамасы. Қолын көтерсе жетіп жатыр. Ай, жұрттың бәрі қыста туылған ба неме? О, мына жақта ма қайсысы? О, айтпайсыздар ма, қаяқтан білейік? Опырмай, ішіңіз өтеді. Барлық ауру тамақтан келеді. Сондықтан ішіңізді тиғыңыз келсе, ауызға демалыс беріңіз. Қысқасы, қолмағайлықты қойыңыз. Қанша рет айтамыз өзі? Таразы бар ма, таразы? Таразылар, весы. Қайсысы? Мына жақтан біреу қол көтермейді әйтеуір, білмеймін. Ешқайсысы туылмаған ба, бірақ қыста туылған ба, қайдам аспаннан салбырап түскен бе әйтеуір. Қай кезде? 24 сентябрь мен 23 октябрь аралығында туылғандар. Таразы. Бар ма? 24 сентябрь, 23 октябрь. Қайсы? Қолдарыңыз көтерсеңіздер жетіп жатыр. Неужели мына жақтан жоқ біреуі де? Бұяқтың бәрі аспаннан салбырап түскен ау деймін. Мына жақта ше? Оппо, ағам бар екен ғой, бағаналы бері қол көтермей неғып отырсыз? Күле бересіз, күле бересіз. Ішегіңіз қатқанша рахаттанып 6 минут аунап, 8 минут селкілдеп тұрып күлесіз. Күлгенге не жетсін шіркін? Сары шаян дейді. Сары шаяндар бар ма? Скорпион ба? Немене өзі білмеймін ғой. 24 октябрь мен 22 ноябрь аралығында туылғандар. Қайсы, қайсы? Анау ма? Ағам ба? Қайда? Оппырма, мына жақта әпкем отыр екен ғой. Әпке, сіздің келесі аптаға жұлдызнамалық жорығыңыз мынандай. Құлшынысыңыз төмен болады. Былайша айтқанда настроениеңіз нәскиге түседі. Сондықтан шолағыңызды шешіп жалаң аяқ жүріңіз. Тау ешкі. Оппырма, мінекей тау ешкілер шығады қазір. Қайсы? Оппырма, қанша өз? Екеуі деймін самасы. Барлықтарыңызға общий оқиын онда. Тізелеріңізге сақал шығады. Шошынбаңыздар, бұл жақсылықтың белгісі. Әрі десе бұны түстеріңізде көресіз. Су құйғыш, водолей. Қайсы? Оппо, мына жақта. О, бар екен ғой. Осы аптада моншаға түсесіз. Осы аптада моншаға түсесіз. Жуынбағаныңызда бір жыл болып ұят емес пе? Балық ең соңғысы. Балықтар бар ма? 20 февраль мен 20 март аралығында туылғандар, балықтар. Қайда? А, мінекей мына бір әпкем қол көтеріп қойды, теріс қарап отыр өзі. Мына қызыл көйлек, қызыл орамал таққан әпкем мына ортада отыр өзі. Бетіңіз бүлк өтпейді. Бәсе, бірдеңені бүлдіресіз. Қорықпаңыз, арты жақсылық болады дейді. Мінекей құрметті қонақтар, біздің жұлдызнамалық жоруларымыз осындай. Ал біздерге қалмаңыздар қосылмай дегелі, бүгінгі тойымызды одан әрі қарай жалғастыра түссек дейміз. Ой бәрекелді, құрметті құдалар қауымы. Енді мынау ортаға келіп құдалардың бір құтырма биін көрсетіп берсеңіздер екен. Оған қалай қарайсыздар? Олай болса, құдаларымыз кәнекей ортаға шығып билейді. Билегенде аяқтары жерге 7 метр тимейді. Кәнекей құрметті құдалар қауымы, ортаға! Оп, кәнекей құрметті құдалар, ортаға! Sen.